Махамбеттің Баймағамбет сұлтанға айтқаны. Бірінші толғау. Алайма сұлтан алайма, астыма мінген арғымақ, аяндап түсіп марайма. Арғымақ дейтін жығылар, найза бойы жар келсе, жабыдайын жалтандап, түсер жерін қарайма. Арғымақ атқа алтыннан таға қақтырса, кілеген қатқан еділдің көкше мұзынан таярма. Ата ұлының баласы, асыл ерге малын берде басын қос, басына тарлық үс түссе, ол ардақтан әділ жаның аярма. Екінші толғау. Біз бір енеден бір едік, бір енеден екі едік, екеуміз жүргенде бір-бірімізге еседік. Бір енеден үш едік, үшеуміз жүргенде толып жатқан күш едік. Бір енеден бес едік, бесеуміз жүргенде алашқа болман деуші едік. Өтемістен туған он едік, онымыз атқа мінгенде жер қайысқан қол едік. Үшінші бөлім. Еділді көріп емсеген, жайықты көріп жемсеген. Таудағы тарлан шұбар біз едік. Исатайдың барында қара қазан сары бала, қамы үшін қылыш сермедік. Шабытымыз келгенде шетінен сүйреп жемедік. Баста дәурен тұрғанда біздер дағы бәйеке, оза көшіп кен жайлап, еркімен еркін жатқан ел едік. Төртінші бөлім. Еділ үшін егістік, жайық үшін жандастық, қиғаш үшін қырылдық, тептер үшін тебістік. Тендікті малды бермедік, тенсіз малға көнбедік. Со секілді асқан қайраттан ойлашы, кәне не таптық. Міне оқушылар, сіздерге толғаудың 4 бөлімін оқып бердім. Қалған бөліктерін келесі видеода жалғастыратын боламыз. Ал сол толғауларды бірінші әрі тез болып көргіңіз келсе, менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып қойсаңыз болды. Және де осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыз. Комментарияға жалғасын күтемін деп жазып кетсеңіз, дәл ертең жалғасы шығатын болады. Сау болыңыздар.